Байнастар, байнастар. бұл көріністе ақылды камера тәртіп бұзушылықты анықтады жүргізуші куәлігінен айрылған азамат көлік тізгіндеген дәл сол уақытта қорғау бағдарламасы тәртіп бұзушыны мемлекеттік номер арқылы анықтады бұл туралы жүйе жедел басқару орталығының қызметкерлерін дереу хабардар етті бүгінде жүргізуші ұсталды оған 180 сексен жоқ теңгеге жуық айыппұл тәулікке қамауға алынад. ал бұл камера анықтаған тағы бір қылмыз көріп отырғанымыздай көлік бағдаршамға тоқтайды жолаушы банкнотты түтікке айналдырып заңмен тыйым салынған синтетиканы тұтынып отыр кезекші мамандар бұл ақпаратты бірден патрульдік полицияға хабарлады аталмыш көлік 4 минуттан кейін қолға түскен айта кетейік қалада жыл басынан бері смарт камералардың көмегімен қырық мыңнан астам әкімшілік құқық бұзушылық анықталды сол барлық камералар арқаларында біз қазіргі таңда 40 мыңға жоқ әкімшілік құқық бұзушылықтарды анықтап әкімшілік хаттамалар толтырған болатынбыз осы бейнебақылау камераларының арқаларында бізде қазір 322-325 қылмыстай ашылған ашып шымкенттегі мектептерде де қауіпсіздік шаралары күшейтілді жедел басқару орталығы қаладағы білім ошақтарында не болып жатқанын бақылай алады мәселен қазір смарт камера 37-ші мектептен қоңырау түскенін көрсетті осы сәтте инспектор байланысқа шығып мән жайды баяндайды ақылды камералар мектеп аумағында ғана емес оның сыртында да не болып жатқанын көрсете алады шымкенттік полицейлер камерадан жасырыну қиын дейді Серге қорғау бағдарламасының арқасында адам өлтіру және есірткі саудалау сынды ауыр қылмыстарды да ашуға болады мәселен жылбасынан бері 5 көлік ұрлаушы ізі суымай қолға түскен жаңа жүйе тәртіп бұзғандар мен қылмыс жасағандарды жылдам табуға көмектеседі себебі енді жасанды интеллект адамның бет жүзінде алады лаура Бабаз александр крапивкин отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі